Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұлар мінген ескі көлік қайта-қайта сынып әбден титықтатты. Көлік тоқтаған сайын жолаушылармен бірге жерге түсіп құмдақты саздақты, сортаңды сұр топырақты кешіп әудем жер жүріп алады. Қыста қар көріп жарымаған даланың шөлдеп талмаусырып жатқан келбетінен бе, өзінің жетім бота халінен бе, мұң торлап, төңірек түгел мүлгіген қимыл қыбырсыз, тек әжім-әжім құмнан тұратын кеңістікке жанарын қадай түседі. Бүйірлері опырайып көрінетін шағылдар төбеден тіке түскен ыстық лепке балқып жатыр ма дейсің. Маң даланың әр-әр жерінен тырбық құм бұталар, қияқ пен құмаршы көзге шалына. Сықақтан шопырдың қолының епсектігінің арқасында ыңырана қозғалған көлік алдан көрінген төбеге көтерілгенде құмның барынша тығыз екенін байқалды. Ауыр көлік шағылдың төбесіне көтерілгенде екінші жағындағы құм төменге қарай сырғи бастады да ақыры құм дөңдері алыстап көлік жайын жолға түсті. Ұзақ жолда ой серік. Анасы оның қалқаны еді. Сол қалқаны қирады, содан бері оқ деген арқасы опырайып қалған. Сол жараның орны жазыла ма, жазылса қашан жазылады. Әлде қайдан ескен суық жел сол жараға. Көңіл жақын деген адамдарға анасы туралы ұзақ-ұзақ айтқысы келер еді. Өздерін қалай ұстарай болдым қайын. Шешесінің қарқы жақындағанда тағы да ауылға жиналды. Сол өзі тұрып жатқан астанасында әр уаққа Құран бағыштаса болар еді. Бірақ жан дүниесі ауылдастарының аңқылдаған көңілін. Нұжбатқан ел ұсы қылыс. Шешесінің телефон шалып, астанана ертең түсім дегені кеудесінде күй күмбірлетіп, ертелі кеш ерсілі қарсыла адам ағысы тоқтамайтын ескі вокзалға 2 сағат бұрын дедектетіп әкелгенімен, вагоннан түсе сала өзіне ұмсынған шешесін көрер көзге танымай қала жаздады. Ет жеңділеу көрінетін орта бойлы шешесі көрмеген жыл жарым уақыт ішінде аласарып, шүңкиіп жүдеп кетіпті. Ала көбеңде өңі де сарғыштанып көрінді ме ау. Тек даусы ғана бұрынғыша. Қоңыр бояуы жоғалмаған сол дауыстан шешесінің көл көсір мейірі төгіледі. Нығарлап сала бергеннен сырмасы бұзылып, тігісінен сөгіліп кеткен тоқ бүйір сөмкені кепкен етке толтырып артынып-тартынып келген шешесі кірген бетте желкесіне сырғыған орамалын жөндеп үлгермей, бетіне мұздатқышта қатырып сары қағазға бірнеше қайтара ораған сары май салынып, астына қолдың құртын сығастырып, астанада бәрі удай қымбат деп сала шыққан қалбырдағы сүт, тәтті құтының салмағынан қолбауы үзілген тағы бір көк жолақты сөмкені балконға шығарып қойды. Өзі күншілік жерден жүгіріп келгендей алқынып қара терге түскен. Мына балқаймақтан жесеңші, сен жесін деп шығарда жанталасып жүріп қайнаттым. Жедім. Ой бұ, бір шек болып қалғанбысың, еттен алмағаның не? Мұның тәбетіне көңілі толмай, тәмпіш танауын тартып қойып, біресе ана тәрелкені, біресе мына кесені мұның алдына тықпалай береді. Тап бір тәулік жарым жол жүріп келген шешесі емес, бұл секілді. Ал өз аузына ештеңе салмайтындай. Қасығы да құрғақ. Дина болса ішпей жемей тоқ, енді қайтсын, өзінің Астанаға келгеніне 8 жыл, осы 8 жылда шешесінің мұның артынан келіп тұрғаны осы. Бұған дейін үйдегі сырқат қызының қасынан ұзай алмайтын. Сонда Гүлмираны кімге қалдырған? Деп ойлады іштей Дина. Шайнегіңді ысытып жіберші, Динаш. Шіркін, шай деп пойыздың шайын айтсайшы, сақылдап қайнап тұратын. Бала кезіміздегі шоқ самауырының шайы секілді тап. Бірақ бар ғой, құдай, пойыздарың не деген лас еді, одан үйін тек қонақ келгенде бір тазалайтын көрші бейбіштің үйі таза ғой, әлгі жолсерік дегенін кіргенде бір көргенбіз, жолаушысының бәрі тегіс қоңыр екенін көріп тұрса да, до свидания деп орысшалап кетерде бір көрінді ғой, әй, бірақ. Пойыз жинап тоңқаңдап жүрсе өкпесі қысылатын шығар, қарны да кебежеде екен өзінің, оның үстіне шешесі самайының терін асықпай сүртіп алып әңгімесін жалғай түсті, маған бұйырған, жалғыз орын әжетхананың қасы болып, шекем қысып, жүрегім айнып, әрең жеттім емес пе, оған әлгі бәрі жер-жерден пісіретін ролтон дегеннің иісі қосылғанда бар емес пе. Тіпті әлем болды. Дина аузы ашылып тыңдап отыр. Әсілі шешесі әңгімешіл адам. Пойызда қандай адамдармен танысқанын, Ролтон шашты жас жігітті қыз екен деп ойлап сіңілім, жақсы болды ғой. Шүйіркелесіп шай ішсекте деп айтып үлгермей, оның жігіт екенін көргенде көтек деп шошынғанын, жіпке тізгендей қылып айтып шыққанда еріксіз жымиды.
Құдай, жаным, неге жүдеусің? Жұмысым тынымсыз ба? Жүдеумін бе, былтыр ауылға барғанда да сөйдегенсің. Мама, ал өзің. Өзіңе не болған? Тіпті танымай қала жаздадым деп шешесінің әжімі көбейген, көне тоздау өңіне барлай қарады. Шешесі бір сәт ойланып кеткендей көрінген. Динаш деген шешесі шайын ақырын жұтып, осы келгенде доғдырдың жолдамасымен келдім. Телефонмен бәрін айта алмайсың. Бір жағы сені көре кетейін, бір жағы қарала кетейін деп. Доғдырлардың жолдамасы деген сөз Динаның құлағына бір түрлі оғаштау естілді. Бірақ оның не жолдама екенін сұрауға батылы жетпегендей. Гүлмираның жағдайы қалай, оның қасында біреу бар ма? Саған айтпаған екенмін ғой. Шешесі аз кем бүгіліп барып сөзін жалғады. Гүлмира жоқ қой қасымда. Ол қайда? Динаның даусы оқ шықты. Сені уайымдар деп айтпап едім. Тапсырдым. Қайда? Өзі сияқты мүгедектердің интернатына бердім. Қайтейін? Өзімнен болса күш кетті, тәлейінен көрер енді, қайтейін, қалай қылайын. Басқа амалым болмады. Даусы жарықшақтанған шешесі көзін сүртті. Динаның бір сәтке іші бауыры мұздап кеткендей болды ма? Жаңа ғана жайраңдап отырған шешесінің әп сәтте жүдеп қалғанын көріп аяп кетті. Бұдан әрі сөз жалғанбады. Гүлмира мұның өзінен 3 жас үлкен әпкесі. Туа бітті сырқат, ауылда Гүлмирадан басқа да нысаналы боп туған не ақылы есі дамымай қалған балашаға аз емес, оларда ел ішінде полигонның балалары дейді. Бала дейін десең 20-дан асқан, ересек адам деуге санасы сәби қалыпта. Өзім қойшы, мектеп бітірді де кетті, мына шешесінің Гүлмира үшін көрмеген бейнеті аз. Бойы серейген тақырбас қара қыз адам танымайды, бас ауған жаққа лағып жүре береді. Бір қарағанда жауырында шалбарланып алған ат жақты боз бала дерсің. Тәбеті де жақсы, тамаққа тойғанын білмейді деп шешесі күңкілдеп жүретін, күші де мол, арпалысса анау-мынау жігітке әл бермейтін шамасы бар, талай бұған қолы батқан, тіпті жазатайын мертіктіреде жаздаған. Үйдегі шағылған терезе, күл парша болған айна, жыртылған түсқағаз. Гүлмира өсе келе тіпті бой бермейтін болды. Ақыл есінде ауытқушылығы бар деген диагнозы болғасын ба, дәрігерлер де сонша пейілін салып қарамайтындай. Санасында кінараты бар адамдарға Құдай қара күшті еселеп береме, үйден шығам деп қарсыласқанда өзін тоқтатпақ болған шешесін соншама күш шығындамай ақ сілкіп тастап кете беретін. Әлді қызына шамасы жетпей заланған шешесі кейде әбден жүйкеліп өзі кем бағал жанды қолына түскен нәрсемен ұрып та жіберетін. Оған ұрдың ау деп қайғырып жатқан Гүлмира болсашы. Өткен жылдың басында бір аптаға демалысқа барғанда Гүлмираны кереуеттің аяғына сыммен байлап тастағанын көріп Динаның жүрегі ауырған. Мұңайыңқырап отырған шешесінің көңілін ауламақшы болды. Ауылда не жаңалық? Не жаңалық болсын, баяғы бір тірлік. Ел күнін көріп отыр үлде байлап, сиырдан баяғы қара сиырдың тұқымын ғана қалдырдым, малдың өзінен шөбі қымбат. Айтпақшы, мен ауылдан шығатын күні көп тілеу деген болып еді ғой шетте, сол ұйықтап кетіп оянбай қалды. Соңғы кезде оянбай қалатындар көбейді, ұйықтап кетсем оянам ба, жоқ па деп ойлайтын болдық қой осы күні. Әйелінің тіпті соны дұрыстап шығаратын жағдайы болмай, ел болып жабылып көнді ғой. Тұрмыстары нашар ма? Нашар болмағанда. Әлгі мүгедек баласының пенсиясына қарап отыр ғой. Бұл қайсет. Құдай Әлімхан деген баласы бар ғой. Ескі заманнан қалған қамбаның бергі жағындағы тапал үйде тұратын туғаннан мұлғау бала көз алдына келді. Ол да жасы 20-ға келіп қалған жігіт емес пе? Үшінші кластан әрі оқымаған. Полигон ғой. Шешесі күрсінді. Бәрі сол полигонның кесірі. Гүлмираның да сырқаты да содан. Менің де. Ауылды ойласа жүрегі сазып қоя береді. Көктемде көз жетер жерді түгел жасыл кілем жапқан далада бұзау қайырып, жалаң аяқ жүгірген балалық шағын ойлайды. Ес біле бастағанда үлкендердің осы ауылдың ауасы улы, топырағы зәрлі, суы зағар деген әңгімелерін естігенде де соған илана бермейтін.
Әйтеуір, білетіні осы аядай ауылда туғаннан дімкәс адамы аз емес. Анау үш үй әрі тұратын Асылбек деген жігіттің жасы 40-тан асқанымен бойы баланкіндей. Туа бітті бір көзсіз туған болат көпесі де сол полигонның құрбаны деседі. Өздерімен ойнап өскен қыздардың ішінде қоян жырық кішкентай қыз болатын. Не айтып жатқаны түсініксіз болса да бұлар оны түсінетін. Бала кезінде неге бұлай деген сұраққа онша ден қоймағанымен, жасы 20-дан асқанда ауылын ойласа перзенттік сағынышынан бұрын, қараңғыда бейсауат адасып жүріп әнеміне опырылып кеткелі тұрған, жарқабақтың басында тұрған шарасыз адамдай қамығатын болды. Бұлардың ауылы дәл полигонның жанында, кеңірдегіне шыққан демі қашықтағыны құлатып, ұлы сілекейі жақындағанды балқытып жіберетін нағыз аждаханың үстінде отырғанын ойлағанда. Біз неге бұл жерден көшіп кетпейміз дейтін, қайда көшеді? Бас көтерері тағы жоқ. Полигоннан зардап шеккен экологиялық аймақтардың мәселесін көтереміз дейтін әр түрлі жиындардың қызығын көрсе, жоғарыдағылар өздері көріп ақжатқан шығар, ал өздеріне шынымен жаны ашитын біреу барына сол ауылдағы адамдар сенбейді. Жерінің құнарлы қабатын олы қоқыс басып қалған ел бұл жерде тұруға бола ма, жоқ па, оны да білмей мәңгіріп, ата қонысының бауырына жабысқан күйі әлі отыр. Қашанғы отырмақ? Бір амал қылу керек қой дейді ішінен. Неше ұрпақ ауысса да ел ішінде кемтар болып дүниеге келіп жатқандар әлі де бар, бірақ олар полигонның зардабын тартқандар болып есептелмейді. Апырау, соншама елдің ішінен біреу шығып, сорға бола қонған сорқұдықтан жұртын алып шығар кім болама? Ол біреу кім? Қашан шығады? Бәрін қойшы, Гүлмира апасының мүгедектер үйіндегі жағдайын біліп қайтуға жүрегі шыдай ма? Менің қызымның обалы соларға. Деп күрсініп қалды шешесі мұның не ойлап жатқанын оқығандай. Мама, сен бұрын полигон туралы айтпайтын едің ғой, бір екі рет сұрағанымда ұрсып тастағансың. Ол кезде әлі бала едің ғой, бәрібір, менің айтқанымды түсінбесің анық деді шешесі ақталған үнмен. Өзің анық көрдің бе, киноларда саңырау құлақ тәрізді деп суреттейді ғой. Саңырау құлақты көрмесем де, зиянын көрдік қой. Бойыма осы Гүлмира біткен кез деп жалғады сөзін шешесі, бір күні жер дірілдеп, теңселгендей болды да, әп сәтте аспанға көтерілген топырақ қап-қара боп жерге кері қонып, құм сапырған дауыл мүлгіп жатқан даланы астан-кестен қылды. Сайға тақа отыратын Мағия кемпірдің қоржын үйі, Асан атаның қорасы, тонадайдан аппақ жұмыртқа секілді көзге түсетін жалғыз клуб, өзі де бір-біріне сүйеніскен мал қоралар қирап, су алып отырған құдығымыз ішіне түсіп пайдасыз болып қалды. Мына Ресейдің Волгоград облысының Ну орманында адам көзінен тасада арзымас 16 деген құпия орын бар дейді білгіштер. Осы біз тұратын жерде 20-ға тарта қауіпті жарылыс болғанын біз қайдан білейік, алдындағы малының санынан басқаға ой жібермеген момын жұртқа оны кім айтсын ай? Сонда дейім ау, ол кезде жаспыз ғой, экспедиция біздің жерде жұмыс жасап жатыр деді. Ол не экспедиция, нені зерттеп жүргенде құмның арасындағы елдің шаруасы болмайтын. Әйтеуір, сол экспедиция өзінің жұмысшыларына біз су ішіп отырған құдықтың суын бермей, анау шекарадағы Астрахан облысынан таситын көрінеді. Ол неге өтеді деп ойланып, соған мән беріп жатқан тағы ешкім жоқ. Қайтесің, қазақтың момындығы өзіне сор. Сол жылы туған Гүлмира ақыры анадай болды ғой. Жарығым не күйде екенін. Бір Аллаға тапсырдым, шарасыздықтан сөйттім. Маған бір ауыз айта салсаңыз да болар еді. Гүлмираны тапсырғаныңыз туралы Динаның даусы өкпел шықты. Алыста жүргенде уайымдамасын дедім. Әр айтқанда не істей аласың, қасына келіп бағада алмайсың. Оның үстіне соңғы кезде сырқаты күшейіп кетті, қажыдым. Іштен шыққан баласын интернатқа тапсыруға қай ананың жүрегі шыдайды дейсің. Менің де шықпаған жаным тек әшейін. Дина үнсіз егілді. Иә, ол кем бағал апасын баға алмайтын, шамасы жетпейтін, бірақ бәрібір интернатқа беруге қимас еді. Сенің әкең де, оның інісі де өмірден ерте кетті. Ақ қан ауруынан. Тек ол емес, сол маңдағы қойшылар отырған қонысқа барып жүрген шопырлардың бәрі де сол аурудан кеткен. Болат ағаңды өзің білесің, туғаннан мүгедек. Қанша дегенмен ауылдың фельдшерімін, сол кезде ақмының бір сыры бар шығар деп ойлаған. Бірақ ауылда бір адам жоқ па осыны мәселе қылып көтеріп, жоғары жаққа жеткізетін.
қанша депутат келіп кетті, мәселені әп-әдемі көтергендері де болды. Сол аяғына дейін жалғаспай қалып жатады ғой. Содан кейін де қаншама адам өмірден өтіп кетті. Ой, дүние ай. Қой, қызым, жатып демалайық, түн ортасы болыпты. Дина төсегіне жатқан соң әкесінің келбетін көз алдына әкелмекші болды. Бірақ ес жиып үлгермеген сәби санадағы әкесінің келбеті су астындағы бейне сияқты бұлдырап жақындай түсетте көмескі тартады. Шай көңілсіз жиналды, жолдан шаршап келген шешесінің пыс-пыс еткен дыбысын тыңдап жатқан қыздың кірпігі желімденер емес. Бүгінгі шешесінен естіген әңгімесі жүрегін қозғап, көңілін күпті қыла түскендей. Талықсып барып ұйықтаған ол түсінде біресе құм арасында асыр салған Гүлмираны көрет, біресе алыстан шаң берген саңырау құлақ тәрізді түтінді қуып келеді екен дейді. Астананың сан түрлі ғимаратына тамсанып, клиникаларына бас сұққанда шешесі тым жайбарақат еді. Кілең қазақ бір-бірімен орысша сөйлесетіндерін ерсекен, ойпырмай, дәрігері де, медбикесі де ауылдан шыққаны көрініп тұр ғой, әрі кетсе облыстардан-ақ көшіп келген шығар. Әлде орысша сөйлеспесеңдер шаруаларың шешілмей ме? Деп таңырқағанда қойған. Арада 2-3 апта өткенде шешесіне қойған диагноз туралы естіген, бірақ мүлдем сенбеген. Мұның жар дегендегі жалғыз шешесіне ауыр дерт жіберетіндей Құдай мұнша әділетсіз емес шығар деген. Оның үстіне шешесінің жанарындағы байсал тартқан сабырлы қарасы да әлі үміт бар дегізетін. Мүмкін, қате шығар, шіркін ай, осы жолы анализдерді қорытушы дәрігер шала сауатты біреу болып шығып, қойған диагнозы мүлде сәйкеспей шықса екен деп те тілеген. Сондай бір үмітпен, бір жағдайға салып шешесін ақсыз тексерістен өткізді, бірақ жоққа шығармақ болған сайын қорытындылар бірін-бірі растап, нақтылап, көңілді күптейте берді. Бір екі рет екеуінің театрға, концертке барғандары бар, өстіп жүргенде шешесінің келгеніне де үш айдан асты. Шешесінің күн өткен сайын тұйықталып, сырқаты мазалап, түнімен күрсініп шығатынын да біледі. Кейде екеуі әңгімелескен болады. Онда да айтатындары ауыл, ауылдың адамдары. Дина Гүлмира апасы туралы айтудан ғана қашқақтайды. Өзі де ішінен жүз уайым кешіп жүрген қамкөңіл шешесінің бір жағынан Гүлмираны да ойлап жүдеп жүргенін сезеді. Көңіл ауларлық әңгіме таптым дегенімен онсы да ауылға кеп тіреле беретіні бар. Күзде әріптесіміз тұрмысқа шығып, ұжымнан бірнеше қыз болып тойына бардық Алматыға. Алматының өзіме сонда. Жоқ, ауылы. Бірақ енді ауыл емес, жұмақ дерсің тура. Ие, айта түссеңші. Ауыл деген сөз құлағына жаққан шешесі жүзіне шуақ үйіріліп, Алматы жақ болса, нуы, суы мол шығар деп басын изей түсет. Ой, енді айтпаңыз. Жайқалған неше түрлі жеміс ағашы, жемістері көшенің ортасында, аулада төгіліп жатыр, таудың ауасы қандай, тынысыңды ашады. Жолдарда түп түзу. Ауылдың ортасында мөлдір бұлақ ағып жатыр. Ба, шіркін, соны айтсаңшы. Нағыз жұмақ қой онда. Бұдан соң әңгіме жалғанбай, айтушы да, тыңдаушы да үнсіз қалды. Біздің ауылда жаман емес қой, қандай жұмақ болса да өз туған жеріне жете ме? Өзім әйтеуір, қайда барсам да сол құмға, қу медиен далама қайтқым кеп аңсап тұрам деді шешесі. Негізі бар емес, мама, басқа елдерде экологиясы нашар деген жердің халқына өтемақы беріледі екен. Қоя бер, жоғарыдағылар шамасы келсе халқына өтемақы беретін ондай елдер туралы естімеуге тырысады. Тіпті сол шетелің өз бетінше жарылғап, қайырымдылық жасап ақша аударып көрсінші, біздікілер соны қалай болғанда да қара халыққа бермеудің амалын жасап бағады, көрерсің. Білеміз ғой. Қартан әйелдің даусында сенімсіздік бар. Қажыған әбден көңілі қалған бұл сарынды Дина соңғы кезде жиі байқайтын. Десе де ауыл туралы айтса болды шешесінің өңі кіре бастайды. Сағынып жүр. Негізі баяғы болғанда сол одақ кезінде дейін де біздің ауылды уран өңдейтін жерге айналдырмақ болған екен. Бірақ үлкен кәсіпорын салуға қаншама дүние керек деп оны келу үшін темір жол салмақ. Содан әй, қойшы, соншама әуреге түскенше деп ядролық қаруды сынауға берген дейді. Бұлай етіп жердің әбден туталақайын шығарып, ешкімге керексіз қылып тастап кеткеннен көрі сол уран өндірісіне айналдырса. Қой олай деме. Несі жаман? Ауылдағы жастарға жұмыс болады, Атырауға вақтаға барып жүрмей өз үйінен жұмысқа барып келер еді.
Ие, қызым. Білмейсің ғой. Онда тіпті бұл күнімізге зар болып қаламыз ба? Шешесі ойланып отырып баяу сөйлейді. Мен мектеп бітірген 1978 жылдары полигонды жара бастады. Көрші Серікжан полигон 1966 жылы басталған деп қоймай. Бірақ ол білетінде шығар, сол сынақ кезінде экспедицияда жұмыс дегеннің бірі соның әкесі, ылғи ішіп жүретін адам еді. Экспедицияда болғанда болгардың шарабын ішіп, чехтің сырасын сыздықтатып, қолға түспейтін колбаса мен сары май жеп отырдық деп өз айтқан талай. Су ластанып топырақ улануы сол кезден басталған шығар, жылқылар үйірімен құлап. Далада өліп жатқан киіктерді өзімізде талай көрдік қой, обалдағай. Айтпақшы, мам, біздің ауылда осы полигонның зияны әлі бар жоғын тексеру үшін 2 жыл зерттеу жүргізді емес пе? Деді Дина бір мезетте. Әлгі комиссия ма, олардың жұмысын қой, көз алдау әшейін. Бұл жердің ластануына дәл қазір полигонның еш қатысы жоқ. Ауру түрлерінің көбеюі адамдардың өмір салты мен әлеуметтік жағдайлардың толық шешілмеуінен деп қорытынды жасап тілейді. Бәлді бәрі өтірік деген ғой. Ой бұл, әңгіме айтамыз деп түн жарымы болыпты ғой, Динаш, сен ұйықта. Ертең жұмысына тұруың керек. Ал мен. Ұйықтай алсам көрейін. Деп бетін қабырғаға бұрып жатқан қартан әйел тағы да өз ойымен болып кетті. Ауылда үлкендерді былай қойып жастар арасында қан қысымы мен жүрек ауруына шалдыққандар көбейген. Сол жердің жаманды жақсылы дәрігері болғасын біледі. Радиацияның азғантай әсерінің өзінен қан тамырлары іш жағынан жарылып жатады. Соңғы кезде гипертонияның өзі өзгеріп басқаша түр алғанының да тегін еместігін сезеді. Ол өзінің де сырқатын шамалайды, тек қызыма салмақ салмаса мекен дейді. Гүлмира не күйді екен? Шешесінің өңі қуара түскен сайын Динаның да көңілі жарым. Онколог дәрігер асқазан рагының 4 кезеңінде ем жүргізудің күрделі екенін, егер ертерек келгенде қарын мен талақты алып тастауға болатынын, ал қазір дерт асқынғандықтан күрделі операцияның да көмектесу-көмектеспеуі неғай білдігін, тек химияға ек артып отырғанын айтқанда қыз жылап жібермеуге тырысты. Дәрігер, түсінесіз бе, менің анамнан басқа ешкімім жоқ. Одан айырылсам. Айтыңызшы, химия көмектесе ме? Сікті бірнеше есе кішірейте алатын мүмкіндік химияда ғана бар. Бірақ онда да аурудың кезеңіне байланысты. Менің тәжірибемде 7 реттік сеанста 9 сантиметрлік сікті 2 сантиметрге дейін түсірген жағдай болды. Қалай дегенмен де біз тұрсамыз деді дәрігер көзілдірік үсінен қарап. Оның кейпінде жанашырлық бар еді. Ендігі жерде Дина анасына балабақшаның баласындай қарайтын болған. Дәрісін уақытында береді, бәрі тәртіппен, жас көгіністер үзілмейді, 15 шақырым жерге саумал ішуге апарып тұратын көлікті де тауып келісіп қойды. Қанты көп тәттілерді анасына да рұқсат етпейді, өзі де алмайды. Оннан піскендерді де азайтты. Жұмыстан келіп күн өткен сайын әл-дәрмені сарқылып, дел сал күйге түскен шешесін көргенде, белгісіздік алдындағы үрейден ойлары әр жаққа лағашып, өзінше бір амал іздеп таппақ болады, ақыры шарасыздықтан қалжырап көзі ілінеді. Қызым, өткен жолы енді пойызға мінбеспін деп асылға айтыппын, ол менің пойызға соңғы мінгенім екен. Олай демеші, мама. Егер ауылға барам десең, ұшақ бар ғой, тек айтсаң болды, бірақ емді үзбеуіміз керек. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлист деген бөлім бар. Осы плейлист бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.